Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Шаһарымызда ауыл береке жәрменкесі енді жабық ғимаратта өтетін болды. Қонысын аударған сауда нүктесіне облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков келіп, сатушылармен, сатып алушылармен тілдесіп қайтты. Қарағандыда терроризм жайлы жалған ақпарат таратқаны үшін 2 жылға сотталған Юрий Пак апелляциялық сот отырысында Абай Құнанбаев пен Александр Пушкиннің қара сөздерінен үзінді келтірді және камераларындағы егеуқұйрықтар мен туберкулез ауруы жайлы да айтты. Мұхтар Әуезов театры Қарағандыда Ақтастағы Ахико спектаклін қойды. Қойылымда репрессияға ұшыраған жапондық Ахико Тетсураның тағдыры баяндалады. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтой аясында Қарағанды облысында 25 жұлдызды күн атауымен кең көлемде акция өткізілуде. Шара аясында 28-ші қараша ұлттық валютамыз теңге күні деп белгіленген. Аймақ бойынша жалпы білім беруші мекемелерде ұлттық теңгенің енгізілу тарихи туралы ашық лекциялар оқылды. Осыған орай шаһарымызда алтын теңге мерекелік бағдарламасы ұйымдастырылды. Ал жезқазғандық тұрғындар дебаттық турнир өткізді. Саран қаласында жергілікті халық банкі қызметкерлері үкіметтік емес ұйым өкілдерімен және этномәдени орталық қызметкерлерімен кездесті. Ал қарашаның 29-ы ядролық қарусыз әлем тақырыбына арналмақ. Шаһарымызда ауыл береке жәрменкесі енді жабық ғимаратта өтетін болды. Қала тұрғындарының қолайлығы үшін Интерстрой сауда кәсіпорнының басшысы Сарыарқа сауда орталығын 90 айының соңына дейін тегін түрде ұсынып отыр. Қонысын ауыстырған ауыл шаруашылық сауда нүктесіне облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков келіп, сатушылармен, сатып алушылармен тілдесіп қайтты. Дәстүрлі ауыл шаруашылық жәрменкесінде қала тұрғындарына қолайлы сауда жасау үшін барлық жағдай жасалынып отыр. Жабық ғимарат, жылы жер. Кәсіпкер тегін ұсынған Сарыарқа сауда орталығының жалпы көлемі 4000 шаршы метр. Мұнда сауда орындары мен қатар малдәрігерлік зертхана, тоңазытқыштар, көпшілік тамақтанатын орын мен күзет қызметтері де жұмыс жасайды. Шаһарымыздың оңтүстік шығысында орналасқандықтан қарағандылықтар үшін өте ыңғайлы. Себебі аталмыш ауданға қатынайтын қоғамдық көлік саны көп. Жаңа орнының артықшылығын аграрий өкілдер де атап отыр. Ғабдрахман Омаров, Жаңаарқа ауданы әкімі. Бұл жолғы жәрменкеге аталмыш елді мекеннен 3 тоннаға жуық жылқы, қой және сиыр еті жеткізілген. Сонымен қатар сүт өнімдерін де алып келдік дейді аумақ басшысы. Бүгін осы жерде тегін орында өздерінің қойған бағаларымен сатып отыр. Сондықтан да бұл әрине ең бірінші қала тұрғындарына қолайлы. Екінші біздің ауыл шаруашылық өнім өндірушілеріне қолайлы, өйткені біз сол өзіміздің өнімдерімізді ойымыздағы бағаға әкеп сатып, соның шығынын ақтап, соны қала тұрғындарына ұсынып отырмыз. Дәстүрлі ауыл береке жәрменкесі енді Сарыарқа сауда орталығында өтуде. Жәрменкеде 8 ауданнан 310 тонна ауыл шаруашылық өнімдері бар. Сауда орталығына делдалсыз жеткізілген соң тауар өнімі әлдеқайда арзан. Бұл қарағандылықтар үшін қолжетімді бағамен қажет тауар өнімін сатып алуға тамаша мүмкіндіктердің бірі. Қарағандылықтардың пікірі қандай екен? Бірге білейік. Жақсы ярмарка, но бірақ енді кісі көп, жақсы бағасы пойдет. Жылы жақсы. Чуть-чуть потеплее. Қазір суық қой, дала аяз. Иә, дала аяз өзде. Енді жақсы. Жақсы бәрі. Очень даже довольны. Өте ризамын, жәрменке жылы жерде өтуде, өзіме керекті тауарларды сатып алдым. Жәрменке өтіп жатқан орын өте жақсы. Бұл жер оңтүстік шығыс ауданының орталығында орналасқандықтан қала тұрғындарына өте ыңғайлы. Мен өзім Астана қаласында жұмыс істеймін, бірақ осы маңда тұрамын. Ауыл шаруашылық өнімдерінің құны елордамыздағы тауар бағасынан әлдеқайда арзан екен. Аталмыш жәрменкеде жергілікті кәсіпкерлердің де 30 тоннаға жуық өнімі сатылымға қойылды. Жергілікті тауардың санатында картоп, көкөністер мен жеміс-жидектер де бар. Ал келесі жәрменке 90 айының 10 күні дәл осы сауда орталығында ұйымдастырылатын болады. Айнұр Бекжанқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал қала әкімі Нұрлан Әубәкіров болса, бала кезіне мемлекетті қызметкер болуды армандағандығын айтты. Шахар басшысы қарағандылық жастармен кездесу барысында жеке басына қатысты тың деректермен бөлісті. Дәстүрлі кездесуге әр сала бойынша белсенділік танытып, көзге түсіп жүрген 35-ке жуық жас қатысты. Сондай-ақ бұл күні дарын сыйлығының иегерлері анықталып, марапатталды. Қала әкімінің жастармен кездесуі ресми емес, достық қарым-қатынас стилінде өтті. Нұрлан Әубәкіров қазіргі заманға тез бейімделетін өмірдің кез келген саласында жетістікке жететін жастармен кездесудің маңызы зор екендігін айтып өтті. Жиынға шақырту алған қонақтар шаһар басшысына өз сұрақтарын қойды. Қызығушылық танытқандардың тарапынан әкімнің жұмысымен қатар жеке басына да қатысты сауалдар қойылды. Нұрлан Ерікбайұлы барлық сұрақты жауапсыз қалдырмай, жастардың алдында өзіне қатысты деректерді де жайып салды. Это говорит о том, что это хорошо оплачиваемое хобби. То есть человек должен все-таки целенаправленно готовиться и понимать, чтобы та работа, которую он приходит, он должен с радостью идти на работу и еще с большей радостью идти домой. Вот когда это сочетание, оно такое, оно вместе, оно дает такую большую возможность человеку. Бүгінде жастар үшін барлық жағдай жасалған. Мәселен, биылғы жылы 15 жас отбасыға баспана кілті табысталды. Сонымен қатар ағымдағы жылдың басынан бері жастардың жігерін жанитын ресурстық орталықпен 50-ден астам іс-шара ұйымдастырылды. Соның бірі әркім білуге тиіс атты пилоттық түрде ұйымдастырылған бағдарлама. Аталмыш жоба жастарға бағытталған көмек жәрдемді ақпараттандыруға арналған, дейді аталмыш ұйымның директоры. Бүгінгі таңға 10 айдың қорытындысы бойынша 50-ге тарта іс-шара өткізген болатынбыз. Бұның ішінде 50-дің ішінде кіретін ең ауқымдылары. Ал мынау күнделікті апта сайын өткізілетін іс-шаралар, оларды біз санамаймыз. Өйткені оның ішінде акциялар бар, флешмобтар бар, кішігірім кездесулер бар, әр оқу орындарында кездесетін іс-шаралар бар ұйымдастыратын. Жиында Қарағанды қаласының экономикалық дамуына үлес қосып жүрген өз саласының майталмандары дарын сыйлығымен марапатталды. Қала әкімінің сыйлығына үміткерлер алтын номинация бойынша іріктелген болатын. Сайыс барысында жылдың үздік жас журналисті аталымы бойынша Қарағанды ақпарат порталының қызметкері Алиса Вайташенко жеңімпаз атанды. 5 жылдық жұмыс тәжірибесі бар жас журналист еңбегі еленгендігіне алғыс білдірді. Конечно, в первую очередь хочу поблагодарить. Қала әкімшілігіне аталмыш шараны ұйымдастырған үшін алғысымды білдіремін. Дарын сыйлығы мен сияқты жас мамандарға үлкен қолдау көрсетеді. Менің жұмыстарым жоғарғы баға алған үшін өте ризамын. Шара соңында қала әкімі жастармен еселке суретке түсті. Қаламыздың жас тұрғындарымен ашық жарқын әңгіме құрып, ұсыныс тілектерін білдірген Нұрлан Әубәкіров аталмыш кездесу алдағы уақытта да жалғасын табатындығын айтты. Айнұр Бежанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Юрий Пак апелляциялық отырыста өзіне берілген соңғы сөзде Абай Құнанбаев пен Александр Пушкиннің қара сөздерінен үзінділер келтірді. Айтуынша, қазақтың ұлы ақынының даналық ойларында жазылған тас ғасыры дәл қазіргі процесті еске түсіреді. Дегенмен мемлекеттік айыптаушы Медеу Жақанов алқабилер төрағасынан Юрий Пакқа қатысты сот шешімін өзгертусіз қалдыруды сұрады. Қарағанды облыстық сотында бүгін жалған терроризм айыбымен 2 жылға сотталған мұғалім Юрий Пактың апелляциялық шағымы бойынша сот отырысы өтті. Іс материалдары бойынша ол 2015 жылы полицияға қоңырау соғып, Қарағандыдағы орталық әмбебап дүкенге бомба қойылғандығы туралы хабарлаған. Сотта сөйлеген сөзінде Юрий Пак өзіне тағылған айыпты тағы да жоққа шығарды. Құрметті сот төрағасы, мен мұны істеген жоқпын. Бұл өте үлкен қате. Тоқтатыңыздар, адамшылыққа келіңіздер. Сот Юрий Пактан эмоциясын сыртқа шығармауды сұрады. Пактың адвокаты Сергей Ким соттың істе заң бұзушылық барына назар аудартып, сот тергеу шындыққа жарты қадам жетпей тұрғанын мәлімдеді. Адвокат Пактың телефонын әлдебіреулер қашықтықтан бұзып кірді деп болжайтынын, мұғалімнің қоңырау соғуына себеп болмағанын айтты. Прокурор жарыссөз кезінде алғашқы сот үкімін заңды және әділетті деп санайтынын айтып, алқабилер төрағасынан Пактың шағымын қанағаттандырмауды сұрады. Никаких ходатайства и не заявлено о том, что допущены на... Заң бұзылғанына ешкім дау айтқан жоқ. Егер Пак кінәсіз болса, онда неге ол екінші қайтара сараптама жасатудан бас тартты? Апелляциялық сот отырысы аяқталған сәтте алқабилер мүшелері кеңесу бөлмесіне шығып кетті. Шағым бойынша сот шешімі 29 қараша күні жарияланатын болады. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандыда Мұхтар Әуезов театры тарихи-идеологиялық спектакль қойды. Қойылымда тағдыр айдауы мен Карлаққа түскен Жапон азаматы Ахико Тетсураның тағдыры сахналанады. Шығармада Карлақтағы тұтқындардың тауқыметі бейнеленген. Ахико онда алаш арыстарымен кездесіп, қазақ халқының жақсылығын көреді. Кейіннен Жапонияға кетіп қалып, екінші отаны Қазақстанды қимай өзі тұрған Қарағандыдағы Ақтас кентіне қайтып келеді. Спектакль парламент депутаты өнер жанашыры Нұрлан Дулатбековтің идеясы бойынша жүзеге асқан. Шығармашылық ұжым спектакльден бұрын журналистермен брифинг өткізді. Шараға идея авторы Нұрлан Дулатбеков пен Әуезов театрының ұжымы қатысты. Авторлардың айтуынша, оқиғалар хронологиялық тұрғыда сәйкес келмейді. Ахикова тағылған Жапон тыңшысы деген жала сол кездегі халық жау атанғандардың көпшілігіне телінген. Алайда кейіпкерлер өмірде кездеспегенмен олардың басынан өткен жағдай бір болғандықтан сол деректер жиынтық драмаға құрылған. Жалпы тарихта осында кезеңдерін болған ала отырып, жаңа собирательный образ дегеніміз сол, документальный драма дегеніміз сол жан жақтан жиыстырып, жалпы тарихта осында бір қиянкесті қиянаттардың, қилы замандардың болғанын осында бір спектакльдің ішіне сыйдыруға тырыстық, сол Ахиконың өмірі арқылы. Кешкілік театрға жиналған қауым қойылымды көріп қошемет көрсетті. Драманы Мәдина Омарова жасса, спектакльдің қоюшы режиссері Асхат Маямиров. Онда Жапонияның Сахалин аралдарын кеңестік Ресей басқыншылық саясатпен тартып алады. Сонда Ахико 1945 жылы 15 жасында тұтқынға түседі. Қарағандыдағы Карлакта алаш арыстарымен кездеседі. Шығармада Степан есімді қылмыскердің көңілі қаламаса адамды өлтіре салатыны, адам қанымен сурет салатыны Ресей империясы басқыншылығының көрінісін көрсетеді. Сонымен қатар көркем туындыда түрмеден шыққан Ахиконы қазақтар құтқарып қалады. Кейіннен әкесі елшілік арқылы Ахиконы тауып Жапонияға шақырады. Жапондар Тетсураны ұлттық батыр ретінде қарсы алған екен. Онда Ахико бауырларымен қауышады. Алайда ашаршылықта жеген құйқаның дәмі аузынан кетпей, Қарағандыға қайтып келеді. Елге келіп өзімен тағдырлас неміс қызымен көңіл қосады. Қойылым, мен туған жерімді сүймегеннен емес, қазақ еліне борыштарлығымнан қайтып келдім деген Ахиконың сөзімен аяқталады. Карлакта репрессия кезінде 22 мың Жапон азаматы отырған екен. Осындай қилы тағдырды басына өткізген қария тілшілердің сұрағына жауап беруге қиналды. Өзінің қиын кезінде өмірін айтқысы келмеді. Алайда өзін осынша құрметтеп жатқанына ризалығы нұрланған жүзінен көрініп тұрды. Ахико Тетсура бүгінде отбасымен Ақтас кентінде тұрып жатыр. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздіктің 25 жылдығында еліміздің жастарын жеткен жетістіктері кітапқа жинақталады. Аталмыш кітап ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа жолданатын болады. Шаһарымызда облыс жастарының қатысуымен «Менің елім мәңгілік ел» атты ауқымды акция өтті. Шараны ұйымдастыруға Қазақстан халықтар ассамблеясы да үлесін қосқан. Аталмыш шараның өтуіне түйткіл болған жастардың жетістіктері мәңгілік ел тәуелсіздіктің 25 жылдығы атты кітаптың аймақтан аймаққа таралымы. Әр аймақта бұл кітапқа жастардың үндеуі ел басына бағытталған. Тәуелсіздік тұғыры мәңгілік ел осы 25 жыл ішіндегі жеткен жетістіктер жайында Қарағанды облысының әкімі де алғы сөзінде айтып кетті. Мәңгілік елдің негізі атты. Тәуелсіздік күні ата-бабаларымыз аңсаған күн. Ал мәңгілік ел баянды мемлекет болу бұрынғы біздің ата-бабаларымыздың үлкен арманы мақсаты еді. Қаламыздағы өнерлі жастар сахна төріне жиналып қалыпты. Күміс көмей әншілер құлақ құрышын қандыра ән салып, мың бұралған бишілер дайындаған билермен көрермен көзайымына айналды. Дипломмен ауылға бағдарламасымен жұмыс жасап жатқан Николай Смолин өзінің қазақ тілін жетік меңгергендігімен жиналған қауымды таң қалдырды. Көздің қарашығындай сақтай білуіміз қажет. Қазақстан 2050 мәңгілік елге бастайтын ең абыройлы, ең мәртебелі жол деген болатын. Біз туған мемлекетіміздің тәуелсіздігін баянды етуге, оның қуатын арттыруға, оның игілігіне, халықаралық қоғамдастықта абыройдың өсіміне адал қызмет етуге парыздармыз. Республикалық акция «Менің елім мәңгілік ел» атты форумында 4 қарашада бастау алған болатын. Аталмыш акция Талдықорған қаласында өтіп, эстафетаны Қарағандыға тапсырды.
Сол арқылы әр облыста жастары өздерінің үндеулерін елбасыға жолдап, кітапқа жазып отыр. Қарағанды облыста бұл іс-шарадан тыс қалған жоқ. Біздің облыста 314 мың жас азамат тұрады десек, солардың барлық өздерінің қалауларымен жеткен жетістіктері, алға қойған мақсаттары, қандай мүдде тұрғысында жұмыс жүргізетіні елбасы ұлттық идеясының айналасында болатын, көз жеткізу болатын. Еліміздің мерейтойы қарсаңында 25 жыл бірлік пен жасампаздық концепциясы қабылданды. Бұл құжаттың басты мақсаты мәңгілік ел ұлттық идеясын елімізде әсіресе жастар арасында дәріптеу. Алдағы уақытта осы іспетте шаралар жиі өткіземіз деп сендірді жастар ресурстық орталығының басшылары. Аяжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау ауданының орталығы Ботақара кентінде аудандық жәрмеңке апта сайын ұйымдастырылады. Бұл жолғы жәрмеңкеге 8 ауылдық округтен азық-түлік өнімдерін өндірушілер атсалысты. Сауда алаңына 5000 тоннада ет, 84 000 дана жұмыртқа және сүт өнімдері, шұжық, басқа да тауарлар әкелінген. Бұқар Жырау ауданында 30 ауылдық округ бар. Апта сайын әрбір 4 ауылдық округ өздерінің ауыл шаруашылық өнімдерін әкеледі. Бұл жолғы шараға 8 ауылдық округ қатысқан. Тауардың бағасы дүкендерден 15-20% арзанға сатылды. Мысалы, көпшіліктің талас алған жылқы еті 1250 теңге, ал бір дана жұмыртқа 26 теңге. Қаймақтың литрі 1500, қымыздың литрі 700, құрттың бір келісі 1200 теңгеден бағаланған. Апта сайын осындай жәрмеңке өтеді осы жерде. Ет аламыз, басқа да тауарларды аламыз. Ұйымдастырушы енді мына өзіміздің басшылар ғой, әкімет, сол тамаша ұйымдастырып осындай жағдай жасап жатыр халыққа. Ауданның азық-түлік өндірушілері Қарағанды Астанадағы жәрмеңкеге де белсене қатысып жүр. Ал аудандағы дәстүрлі жәрмеңке қазан айының ортасынан басталған, енді желтоқсанның 16-сына дейін жалғаспақ. Сондай-ақ сәрсенбі күндері түрлі тауарлар арзан бағамен сатылымға шығарылуда. Қарағұдық ауылының кәсіпкерлері осынау сауда алаңына сүт өнімдерін әкелген. Кәсіпкерлер қымызды қысқа жауып, арнайы сауда белгісімен дайындайды. Әр ауылдан өзінің жаңағы өнімдерін әкеледі. Енді ет өнімдері, сүт өнімдері, біздің Қарағұдық ауылы сүт өнімдерін әкелдік, қымыз әкелдік, өзіміздің жаңағы жеке қожа шаруашылықтарының өздерінің дайындаған қымыздары, балғаймақ бар, құрт бар. Шара аясында Ботақарада әр ауылдан келген өнерпаздар өнер көрсетіп, қол өнершілердің көрмесі де өткізілді. Бұл шара тәуелсіздіктің 25 жылдығы, облыстың 80 жылдығы және Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдық мерейтойына арналған. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нұртаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Гиппократ емханасы кезекті ашық есік күнін өткізді. Дәстүрге айналған бұл шара бұл жолы ас қорыту жүйесінің ауруына шалдыққан жандардың денсаулығына бағытталды. Дәрігер көмегіне жүгінгендердің саны бүгінде аз болмады. Бұл жолы қала тұрғындарына аталмыш ауруды емдеу мен оның алдын алу жолдары бойынша кеңес берілді. Бұған дейін қала тұрғындарына арнап бірнеше рет ашық есік күнін өткізген емхана бұл жолы да дәстүрден жаңылмады. Таңғы сағат 9-дан бастап емхананың қабылдауына жазылған тұрғындар гастроэнтеролог маманның көмегіне жүгінуде. Солардың бірі Макарова Екатерина. Ол Гиппократ емханасына тұрақты түрде келеді. 2 жасар қызына қажетті ем домдалады. Тіпті 2 жылдан бері емханаға тіркелген. Қазір бүлдіршінге қажетті процедураны өту кезінде ешқандай да кезек күтушілік, уақыт жоғалту деген ұғым жоқ дейді қала тұрғыны. Дәрігерлердің көрсеткен қызметіне дән риза. Айтуынша, ақ халаттылардың бүгінгі акциясына қала жұртшылығының көбі мұқтаж. Себебі қымбат медицина түріне жүгінуге қалтасы көтермейтін жандарға бүгін ғана тегін қаралуға мүмкіндік туды. Сегодня мы были на повторном приеме. Бүгін біз екінші мәрте қабылдауда болдық. Қызым әдетте дәрігерлерге барған кезде міндетті түрде мінез көрсететін. Бұл жолы олай болмады. Дәрігер оған қатты ұнады. Жалпы алғанда біз емшара процесіне өте ризамыз. Тексеру қорытындыларымыз оң нәтиже беруде. Гиппократ емханасына алғысымыз шексіз. Таңғы сағат 9-дан басталып 4-ке дейін жалғасқан шарада дәрігер мамандардың кеңесіне жүгінгісі келгендердің санында шек болмады. Мамандар оларға емшараларын тағайындап, аурудың алдын алу жолдарын көрсетті. Бүгінгі келушілерді Гиппократ емханасының білікті гастроэнтеролог дәрігері қабылдады. Значит, на сегодня обращаются пациенты. Бүгін бізге облыстың барлық елді мекендеріне келген тұрғындар өздерінің денсаулықтарын алаңдатып жүрген мәселелерге байланысты келіп қаралуда. Дәл қазіргі уақытта панкреатит, гастрит және басқа да асқазан ішек жолы аурулары ересектер арасында ғана емес, балаларда да көрініс табуда. Қаралуға келген емделушілерді қабылдау кезінде ең алдымен денсаулықтары жайлы сұраймыз. Одан кейін барып қандай ем-шара қолдану керектігін айтамыз.
Ашық есік күнінде тегін кеңес алған емделушілерге бұдан әрі қарайға тексерілуге 20% жеңілдік жасалды. Бұл Гиппократ емханасының өткізіп жатқан соңғы акциясы емес. Әртүрлі сала мамандары жыл бойына жергілікті тұрғындар үшін осындай ілкімді шараларды өткізіп тұрмақ. Келесі қабылдау 90 айының 14-ші жұлдызында аллерголог мамандардың қабылдауымен өтеді. Айта кету керек, Гиппократ емханасындағы дәрігерлер қабылдауына жазылам деушілер алдын ала қоңырау соғып уақыт белгілей алады. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.